Ой, ё-ма, төсектен бүйтіп тұрайық та, камерамды алайын бүйтіп процессордың үстіне. Так, амандасып кетейік. Ассалаумағалейкум, достар, сіздер мен Нубик KZ және де достар, менің арнама бір рет келіп тұрсыңыздар, давайте міндетті түрде тіркеліп кетейік, арнаға лайктарыңызды басып, комментарий жазуды ұмытпаймын, достарыңызға видеоны таратайық, өте керемет видео. Достар, бүгін мен бір досымды тройт ететін боламын, бірақ немен тройт ететінін әзірше білмеймін, бірақ давайте барып содан сұрап көрейік. Мында менде негізі тройт етуге дерзкий заттар бар, қарап тұрғандай өте керемет заттар. Біз қазір соны бір досымды тройт ететін боламын. Мындай бір ауылда тұрамын, осындай бір үйлер өте көп, қараңыздар, просто былай-былай ұшып қараймын, анда бір біреудің ауылы, короче, Айсей ма, біреудің ауылы. Мында мен қараңыздар, мында менің досым тұрады, досыма барып келемін. Так, әу, қалай жағдай, братишка, вставай төсектен, әу, қалай жағдай, әу, әу, қалайсың де, е, ма, жынды ғой, е, бері кел, е, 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 бері кел, е, е, қалайсың де, жынды ғой мынау, е, жынды ғой мынау, бері кел, е, е, қалайсың де? Е, Нубик, Нубик, қалайсың де, братишка? Жынды, не қашып жүрсің де, басын жесең ма, е? Ты чё, ана? Мен жоқпын, өтірік айттым. Мені қуалап жүрсің. Жынды сен ғой қашып жүрген. Қалайсың де, чё там, не қалай не жаңалық, е? Не жаңалық, е, чё там? Е, короче, Руся, е, Рай, бері келші. Чё там, не жаңалық, е? Бірдеңе де жауап жатыр, не деп жауап жаттың, не? Айтып кетсе, проблеманы. Бітті, сол қалаға кетем ба деп ойлап тұрмын ше, ше, қалтамда көк тиын қалған жоқ, басша ақшам бәрі бітіп қалды. Дана көк тиын қалған жоқ болса, жасыл тиын қалған шығар, хотя бы. Деп ойлатам. Е, онда бар ғой, онда бар ғой, онда үйінде отыршы, мен саған қазір сюрприз жасайтын боламын. Сюрприз дегенде ақша тауып көремін, саған да үйінде барып отыр, мен қазір саған сюрприз жасап көретінмін. Сюрприз мадафака дейді ғой, сондай жасап көретін боламын. Сен үйінде барып отыра тұр. Давай, Рай, үйінде барып отыра тұр. Үйің қайда өзі? А, ма, сенің үйің екен ғой, менің үйім ема? Ма, мінекей менің үйім. Достар, короче, менде дерзкий бір идея пайда болды, достар. Мен түсіндім, қалай типа Райды тройт етуге болатынын. Қараңыздар, менде как раз керекті заттар мінекей, қазір осы заттармен біз Рай деген ютуберді тройт ететін боламыз. Давайте, егер де достар тройт еткен қарағыңыз келсе, давайте осы видеоның астына көп лайк басып кетейік. Егер де Райды тройт, тағы да тройт етсеңіздер, давайте осы видеоның астына көп-көп лайк басып кетейік. Так, давайте ма үйдің артына барайық. Үйдің артына анаған, достар, қазір дерзкий ловушка жасайтын боламын. Короче, мында бізде не бар? Мында бізде шерсть, коврик, коврик, ковриктен негізі адам қоймайды же, пофиг. Давайте біз қазір бүйтеміз, мында опаны былай мінетін жер жасап қоямыз Райға. Короче, бүйтіп, вот, типа мініп үстіге қарайды да, короче, осыған құлайтын болады. Короче, былай қазып-қазып тастаймыз и бұның үстіне, короче, достар, біз қазір лава құямыз. Қараңыздар, достар, дерзкий, дерзкий троллинг жасайын деп жатырмыз Райға. Қараңыздар, вообще дерзкий троллинг жасайын деп жатырмыз. Давайте мында лава, лава, жан жақтан лава қоямыз. Көріп тұрғандай жан жақтан лава қойып тастадық. Енді қараңыздар, енді не істейміз? Енді біз мында, короче, бүйтейін деп жатырмыз. Мына то-то алмазный блокты. Жоқ, жоқ, алмазный блок емес, негізі бүйтейік, достар, бүйтейік. Табличка алайын, табличка. Так, табличка деймін. И сол табличка қазір типа жазып қоятын боламын. И сундук керек, иә, сундук. Сундук керек. Короче, мында сундук қойып қоямыз былай. И сол сундукта типа жазылып тұрады, типа бұл, типа саған деп. Так, егер, көп алмаз алғын келсе, алмаздың артынан ер деп қоямыз. Всё, давайте оның үстіне қазір бір алмаз блок салып қоямыз. И және де былай алмазбен қоршап қоятын боламыз. Всё, өте керемет. И мында бүйтіп, короче, мында топырақ, мында пока что мында алмаз тұра тұрсын. Ой, ё-моё. Так, мында бізде пока что бүйтіп, бүйтіп алмаздарды шашырап қойып қоямыз. Короче, осы шашырап қойып қоямыз алмаздарды. И осы алмаздың артынан еретін болады. Короче, достар, алмаздың артынан еретін болады. Давайте бізге тезірек мында алмаздар қойып қоямыз. Бүйтіп, бүйтіп жан жақтан дофига алмаз қойып қоятын боламыз. Короче, так, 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 бүйтіп, бүйтіп, бүйтіп жан жақтан алмаздар қойып қоямыз. Осы алмаздың артынан еретін болады. И сосын біз мында алмазный блок қойып қоятын боламыз. Короче, алмазный блоктың артынан ереді. И ереді да, бұл лаваға қарап тұрғанда мен артынан үйдің үстіне мініп, лукпен атып оны лаваға, короче, құлататын боламын. Давайте, достар, кеттік ау. Айтпақшы, невидимый зелье ішіп алайын ба? Ішпей қойма. Давайте ішіп алайық. Невидимый зелье. Ішіп алайық и давайте сосын бір бізде не алайық, удочка. Все. Достар, короче, біз қазір Райдың есігін тоқылдатамыз. И Райдың есігін тоқылдатқанда ол типа менің үйіме келу керек. Жаңа айтып қойғанмын мен. Давайте кеттік, Райға барайық. Қазір біз оның үйіне тоқылдатамыз и ол типа келу керек үйге. Так. Так, тоқылдаттық. Так. Мен по-моему көріп тұрмын ба? Жоқ, көріп тұрған жоқ. Так, енді менің үйіме бару керек қазір. Мен өзім өзі қуып жатыр. Давайте кішкене ұрайық былай. Может, үйіме баратын шығар. Үйіме барса, давай, давай, достар. Что-то Райден қуып жатыр, үйіме бару керек, негізі мен үйіме бару керек. Так. Давайте-ка, мен... О, достар, мен үйіме қараңыздар, қараңыздар. План бойынша мен... Так, менің үйіме бару керек қазір план бойынша. Негізі мен үйіме бару керек. Давайте, мен үйіме бар, бар, давай, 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 давай. Ода кішкене интернет қатып отыр ма? Үй қатып отқан жоқ па? О жақта емес қой, менің үйім жынды ма? Не істеп жатыр мынау Рай? О жаққа бармайсың, не? Сен ба, ұрған, ей? Так, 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 не үшін үйіме бармай жатыр? Так, үйіме барсыншы. О, үйіме баратыр, үйіме баратыр. Қараңыздар, қараңыздар, қараңыз. Ей, қазір, қазір. Алмаздың артынан, о, все, все, алмазды қарады, алмазды көрді ме екен? А жоқ, мен бірше, как обычно, мен үйіме кіреді екен. Давайте оны аңдып отырамыз. Мінде невидимка ішіп алғанмын. Ей, ма жынды ма? Е, пофиг, зато оны тройт етеміз. Так, мен үйіме қазір алмаздың артынан ереді ғой деймін. Ақша керек деген оған. Поемка ақша. Жынды екен ғой мынау, достар. Давайте қарап отырамыз, аңдып отырамыз, не істейді екенін. И, о, о, қараңыз, алмазды қарады, алмазды қарады, қараңыз, қараңыз. И, табишканы оқу керек қазір. Оқып жатырмын өзі, табишка не дейді? Егер көп алмаз алғың келсе, алмаздың артынан ер. Ого, о, достар, қазір алмаздың артынан еру керек. Қараңыздар, қараңыздар. Прикол болады, прикол болады. Давайте, давайте, давайте. Қазір лаваға қарап тұр ана, лаваға, типа, итеріп жіберемін. Қуып жатыр өзін өзі, қараңыздар. Ема қуанып отыр ғой алмазға, қараңыздар. Так, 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 так. Давайте. Ема, жынды ма, е? Ой, жа... Ой, достар, ема. Е, достар, ма жынды ғой. Е, лаваға итерген жоқпын, өзі түсіп қалды ғой лаваға. Ема, достар, прикиньте. Ема, достар, алмазға келді. Ема, достар, қараңыз, алмазға келді. Мен оны удочкамен тройт етіп көрейін, давайте. Ого! Ема, достар, қараңыздар, тройт ет. Аха! Ема, достар, прикиньте, удочканың арқасында типа ана лаваға итерші. Қазір, достар, Русияға барып интервью сұрайтын боламыз. Сүт ішіп алайық. Сүт ішіп алайық. Так, чё там, Русия? Қайдасың, ей, Русия? О, Русия келіп жатыр. Қазір біз Райда сұрайтын боламыз. Чё там, ей, қалай жағдай? Не болып қалды? Өліп қалдың ғой, чё-то, е? Алмаздар. Алмаздарым қайда? Алмаздарым. Ема, достар, ма нуп па немене? Менің жаңа арман нуп қой болды. Достар, Райда ғана тройт ететін боламыз, қараңыздар. Так, бүйтіп атып тройт етейік па мынауды? Давай, давай, иди сюда, е. Е, иди сюда. Е, тизе алмай тұрмын ғой. А, е, бері кел, е. Е, о, тигізім жасағаныңызда, тигізім. Е, атпа. Еба, достар, все, достар, короче, Райды тройт еттік. Енді Райды қазір ренжімейтіндей, мен қазір үйіне барып оған алмаздар салып кетейін. Типа ол ренжімейтіндей, әйтсе пранк деген өте дерзкий өтті деген ойдамын. Давайте лайкны басып арнама тіркеп кетейік. Бірінші мен үйіне барып онда неде салып кетейін, алмаздар. Қараңыз, алмаз салып кеттім. Да, мен көріп тұрмын өзі. Ема, сразу алмаз алып болды, жабай. Жайте, достар, осындай видео сіздерге ұнаса, давайте лайктарыңызды басып арнама тіркеп кетейік. Бір өте опаны ловушкаға түсіп кетті, ойыңызшы, опаны ловушкаға түсіп кетті. Жарайды, енді мен де опаны ловушкаға түсуші едім. Давайте сол себептен лайктарыңызды басып арнама тіркеп кетейік. Сіздермен болған мен Дендрон және де Рай. Пока басып қой, ловушкаға түсіп қалған бала. Өлді, достар, давайте, пока өліп қалды. Давайте.